Деген нұр сүресінде Аллах тағала айтады біздерге. Аллах тағала көктер мен жердің нұры дейді. Нұр деген құрметті жамағат өте үлкен ұғым. Нұр тек қана Аллах тағаладан келеді. Біз мысалына нәрсені светті, жарықты нұр деп өзімізше әдеби тіл үшін айтуымызға болады. Бірақ асылы бұлар жарық. Бірақ нұр деген ол таза Алланыкі. Және таза Аллах тағаладан келеді. Сол Аллах тағала көктер мен жердің нұры. Сосын сол мүминнің жүрегіне сол нұрды қалайды. Сол нұр арқылы иман пайда болады. Қарасаш қандай мәселе? Иманда. Сол Құранның нұры деген нәрсе бар сосын. Осы иманның нұры мен Құранның нұрының арасындағы бір байланысқа мысал келтіреді Алла Тағала, жеңіл-желпі. Мысал келтіреді. Соған бір назар аударып отырайық. Мәсәлу нұрухи дейді. Алла Тағаланың нұрының мысалы дейді. Жаңағы мүминнің жүрегіне сыйлаған иманның нұры. Камишкатин фиха мисбах. На майшам деген нәрсе барлықтарыңызда үйде болды ғой, бұрын білесіздер. Ана сәлеркамен жағасыз, маймен жағасыз. Сол жерде ана пілтесі шығатын жер бар ғой. Пілтесін шығатын жері тетік. Сол тетікті мишкат деп атайды. Сол тетікті елестетінде істейді бізге айтады. Оның нұрының мысалы былай басталған дейді. Сендердің біреулеріңнің жүректеріңде деп отыр ғой. Сөйтіп біздің жүрегіміз жаңағы майшамның пілтесі шығатын бір тетік сияқты нәрсе екен де. Фиха мисбах. Сөйтіп жаңағы пілтеден жарық шығады ғой. Сол тетіктен жарық шығады дейді. Иманды айтып отыр нұр. Сөйтіп жанып тұр. Алла тағала салған нұрда, ол салмаған жүректе ол ешқашан болмайды. Сол кез келгеніміздің құрметті жамаат жүректерімізге соны сыйлады Алла тағала. Қараңыздар. Бұл өте үлкен қадыр қасиет, жаңағы шүкірлік жасайтын нәрсемізді құрметті жамағат. Сол жүректе сол жарық пайда болды да, әл жаңағы мисбаху фи зужажа дейді. Енді бұл жарық дейді шынының ішінде дейді, әйнектің. Кез келген шамды жасағанда не істейміз біз? Білім арқылы, дүниеуи білім арқылы шынымен қаптаймыз ғой, өйткені жарығын ұлғайтады ол. Лампадағы сымдар сырты шыны болады, жарығын ұлғайтады да. Сол Алла тағала 14 ғасыр бұрын айтып кеткен ғой, жарықты немен ұлғайтуға болатынын. Ол бір әйнек қаптап тұр дейді оны. Әйнек қаптап тұр дейді ол нәрсені. Қараңыздар. Уаззужажа. Ал сол әйнектің өзіне келетін болсақ, жаңағы ішіндегі жарық әйнекке ұрып, әйнектен жарық шыққан кезде кәннаха каукабун дурриюн, ол бір анау аспандағы жарық жұлдызға ұқсайды дейді. Қарас. Алла тағаланың қасында. Сол жұлдызға ұқсайды дейді. Юқаду мин шажаратин мубаракатин зайтуна. Ол кезде зайтун деген ағаштың майымен, олар майымен жағатын жаңағы шамды. Өте күшті май. Тез лапылдай жақсы жарықты жақсы береді. Сол өздері танитын ағаш арқылы айтып тұр ғой Алла тағала мысал ретінде. Бер жағы. Ар жағында Алла тағала тағы бір нәрсені көздеп отса, ол білім Алла тағаланың өзінде. Сонда жаңағы ол бір тұтатылып тұрады дейді ол жаңағы. Жаңағы жарық тұтатылып тұрады бір берекелі бір ағаштан дейді. Зайтун деп аталатын ла шарқиятин ва ла ғурбия. Жалпы шығыста да батыста да жоқ. Тек Алла тағала ғана қалаған бір нәрсемен тұтатылады дейді жаңағы нәрсе. Жердің бетінде еш нәрсе оны тұтатамайды екен жаңағы жүректегі отты одан сайын жарқыратамайды екен. Сонда ол не десеңіздер, ол осы Құран екен ғой. Жаңағы жүрекке иман берілді, сахабалар айтады, тағаллямнал имана дейді қараңыз. Біз алдымен иманды үйрендік дейді. Раббым деген нәрсені үйрендік дейді біз. Раббым деген ұғымды үйрендік дейді. Алла деген. Алланы жақсы көру, Аллаға қарай ұмтылу, таңғалу Алланың құдіретіне деген әлі көп білім жоқ. Мысалы,
Сон үйрендік дейді біз бірінші. Сумма тааллямнал Құрана. Сосын Құранды үйрендік дейді. Көрме, Құранды үйренгеннен кейін фәздәдна иманан, сөйтіп иманымыз нығая берді дейді. Қараңыз. Сөйтіп жаңа жүректегі сіздің иманыңыз жарқырап тұрған, жаңа пілтенің аузынан шыққан сияқты жарқырап тұрған кезде Құраннан бір аят келеді ғой. Құрандағы бір аят келеді де, сіздің жүрегіңізге нұр береді. Жаңа мына аятына қарасаңыз, жаңағы якаду зайтуха дейді. Жаңағы майы дейді, жаңа пілтедегі шығып тұрған майы. От тимей жатып жарқ ете қалады дейді. Қараңызшы, валау лам тамнасунар. Мына жақта сол майшамға ұқсатқан ғой. Бірақ бұ жаққа майшамдікіндей біреу бүйтіп жағып жүріп керек жоқ дейді. Бұ жаққа тек «Эй, құлым» деген аятты жібере салам дейді. «Раббым» деп жарқ ете қалады дейді, қараңыз. От тимей жатып жанады дейді, тұтанады. «Эй, иман келтіргендер» деген «Раббым» естідім, бойысындым деген мәселе. Сол естідім, бойысындым деген сен ол жана береді, жана береді, жалпылдық көрініс пе. Сөйтіп бұл күндердің бір күні «Нурун аля нур» дейді. Иманның нұрының үстіне Құранның нұры келеді. Құранның келесі аятының нұры келеді. Құранның келесі аятының нұры келеді. Сөйтіп нұр үстіне нұр дейді бұл жүректе. Қараңыз қандай нәрсені айтып отыр да? Яхтиллаху ли нурихи ма яша. Аллах Тағала қалаған құлын нұрына осылай бастайды дейді. Алла Тағала осылай сендерге мысал келтіруді қалады дейді. Аятрибуллаху ламсаля линнаси. Аллаху Тағала ахламу бекулли шайин алим. Өйткені Аллах Тағала бүкіл нәрсені біледі. Көрдіңіздер қандай мәселе. Сосын осы нұр, мына мешітті көріп тұрмыз ғой енді. Мешітті қарасаңыз, бұл нұр көбіне қай жерлерде болады дейді. Сосын Құран оқылуы, Құранның қайта-қайта оқылып тұрылуы деген мәселелер. Жаңағы фи буютин, ол бір үйлерде дейді. Әзиналлаху ән турфаға. Алла Тағаланың рұқсатымен көтеріліп салынған ол үйлер. Ваюскару фиха ісмуху. Сөйтіп сол үйлерде Алла Тағаланың есімі еске алынып тұрады дейді. Ол сіздің үйіңізде, егер үйіңізде әрдайым еске алынып тұрса. Бірінші орында мешіттер, екінші орында мүминнің үйі. Әрдайым Құран үзілмейтін болса ол жерде мысалы. Сол жерде юсаббиху лаху. Дәріптеу сөздер, тасбих, мақтау сөздер айтылады дейді Алла Тағалаға. Бил ғудуи вал асол. Таңғы уақыттарда және кешкі уақыттарда. Жа, біз Алла Тағаланың намазға белгілеген уақыттары ғой.